Сәлем достар, балғаймақ арнасына қош келдіңіздер. Бүгін біз керемет дәмді болып шығатын пицца пирог дайындайтын боламыз. Бұл пицца пирогтың өзінше ерекшелігі бар. Алдымен ыдысымызға сүтімізді құйып аламыз. Тұзымызды, шекерімізді саламыз, дрожжымызды салып және жұмыртқамызды салып, әдемі ұнымызды салып отырып, қамыр илейтін боламыз. Жұмсақ қылып қамыр илейміз. Және аз-аздан сары майымызды қосатын боламыз. Барлық құрамдарын описанияға жазып кететін боламын. Осындай әдемі майымызды қосып отырып, әдемі жұмсақ, эластичный қамыр дайындайтын боламыз. Бұл пирогтың ерекшелігі, бұл пицца тәрізді тез піседі, әрі өте тойымды болып шығады. Сондықтан сіздер де жасап көріңіздер. Керемет дәмді. Міне енді кішкене нанымызды иінін қандырғаннан кейін осылай жылы жерге 10-20 минутқа көтерілуге қоямыз. Оған дейін пицца пирогымыздың начинкасын дайындайтын боламыз. Бұл начинкасын дайындау үшін осылай сәбізімізді үкіштен өткізіп аламыз. Мінекей біздің қамырымыз да дайын болды, көтеріліп, оны екіге бөліп, осылай тоқтаудың көмегімен жұқалау етіп жайып алып, енді пицца жасайтын формаға болмаса дөңгелек формаға салып, осылай қамырымызды жұқалау етіп жайып, табамыздың ішін майлап жіберіп, қамырымызды салатын боламыз. Біздің қамырымыз дайын, әдемілеп бір шеттерін көтеріп, осылай жайып шығатын боламыз. Енді дайын фаршымызды осы қамырдың бетіне жұқа етіп жайып шығамыз. Жайып шыққаннан кейін бетіне майонез жағатын боламыз. Бұл өте керемет дәмді болып шығады. Осылай жұқалап бетіне майонезімізді жағып шығатын боламыз. Және үкіштен өткізілген сәбізімізді де осы пирогымыздың бетіне салып шығамыз. Жұқалап біркелкі қылып жайып, жағып шығамыз. Біздің пирогымыз. Міне біздің пирогымыз дайын болып қалды. Енді бетіне кішкене майонез салып, оған тағы да майонез жағып шығамыз. Жұқалап қана майонез жағып шығатын боламыз. Осылай әдемілеп біркелкі тегістеп жағып шыққаннан кейін бетіне үкіштен өткізілген ірімшігімізді, яғни сиырымызды сеуіп шығатын боламыз. Мінекей осылай сеуіп шықтық. Бәрін әдемілеп бетін жауып тұратындай қылып, молдау қылып сиырды сеуіп шығатын боламыз үкіштен өткізіп. Және қызып тұрған пешімізге беті қызарғанша, дайын болғанша пісіріп алатын боламыз. Барлығында описанияға жазып кететін боламын. Егер менің каналым ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Алда қызықты видеолармен толықтыратын боламын. Мінекей біздің пирогымыз осылай дайын болып шықты. Ал енді кесіп, тәттілеп шаймен ішуге кеңес беремін. Өте дәмді. Сіздер де жасап көріңіздер. Баршаңызға ас болсын.